Келіп жәрдем беріп кетсін. Ескерту керек еді түнде келіп, хотя бы айтып. Неменеге түсіріп алыпсыңдар? Қаяққа барамыз? Болды ғой уже, барлық нәрсе бітті ғой. Кете беріңдер енді, кімге барасыздар? Кетмесін, жоқ, түнде арба барады. Жоқ, неменеге түсірдіңдер, неменеге түсіріп алыпсыңдар бұны? Маған жоқ қой уже, бітті ғой. Давай айтаңдар, шығыңдар, ауылда. Соғыс біткен кезде келіп отырсыңдар нахуй. Әлбетте, давай шығыңдар. Шығыңдар, давай. Олай болмаса машиналарын аударсын. Болды, керек емес, кетіңдер бар. Міне ауылдың жағдайы. Су басады. Үйлер қирап. Группаның бәріне жіберу керек, ютубқа шығару керек. Міне, міне. Су ағып жатыр. Түкке де пайдасы жоқ мынау. Үйлерінің үйіне кіргенде жоқ екен жаңа адамға. Мынау қандай? Үкімет алдады. Үкімет айтқанда алып шығарады заттарды. Алдады, үкімет алдады. Міне, міне тамдар қирап жатыр. Су басты. Міне, міне. Міне адамдардың жағдайы. Қырғын болады.